Шығыс Қазақстандағы диқандар биыл рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. 1 миллион тонна дәнді дақыл жинаған. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,5 есеге артық. Облыс бойынша орташа түсім гектарына 18 центнер. Сарапшылардың айтуынша бұл көрсеткіш былтырға қарағанда 40% артық. Әсіресе риддерлік диқандар үшін науқан олжалы болды. Олар әр гектарынан 26 центнерден өнім жинапты. Зырян, Қатонқарағай, Глубокое ауданында бұл көрсеткіш 20 центнерге жеткен. Мамандар биылғы несібеге қарап, өңірдің экспорттық әлеуеті артады деп отыр. В этом году действительно для крестьянов является очень выгодным. Биылғы жыл шынында да шаруалар үшін өте қолайлы болып тұр. Егіннің шығымы ғана емес, баға да жақсы. Азық-түлік және келісімшарт корпорациясы тоннасын 40 мың теңгеден бастап қабылдап жатыр. Қажеттілік 100% орындалды. Қалғанын Ресей мен Қытайға экспорттаймыз.